Коронавирус індеті көптеген компаниялардың жұмысына кері әсерін тигізді. Жұқпалы дерттің кесірінен оларға жұмыс кестелерімен шарттарын өзгертіп, қызметкерлерін сақтандыру құралдарымен қамтамасыз етуге тура келді. Осылайша, қызметкерлерімен тұтынушыларының қауіпсіздігіне алаңдаған кәсіпорындар қашықтан жұмыс істеуге көшті. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында елімізде алғашқылардың бірі болып, онлайн тәртіпте қызмет көрсете бастады. Карантин кезіндегі індет салдары қордың күнделікті іс-әрекетіне, салымшылардың зейнетақы жинақтарына қалай әсер еткені туралы Зейнет кезет жобасының жүргізушісі Лимара Салих айтып береді. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Лимара, сөз сізде. Қайырлы кеш, әріптестер. Қазақстанда алғаш рет коронавирус індеті үстіміздегі жылдың 13 наурызында тіркелді. Үш күннен соң елімізде төтенше жағдай жарияланды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры дәл осы сәттен бастап қашықтан жұмыс істеу тәртібіне көшті. Бұл бірінші кезекте тұтынушылардың қауіпсіздігі үшін жасалды. Қазір қор қызметтерінің 90% онлайн форматта көрсетіледі. Айта кету керек, енгізілген шектеулерге қарамастан қор салымшылары қажетті қызметтерді республика бойынша толық көлемде алып келеді. Дегенмен салымшыларды күндіз қабылдап жатқан бөлімшелер де бар. Қазақстанның 8 өңіріндегі филиалдардың есігі келушілер үшін ашық. Бірақ кеңселерде қызметкерлердің 50% ғана жұмыс істейді. Қор қызметін алу үшін қауіпсіздік шараларын қатаң сақтап, алдын ала жазылу қажет. Зейнетақы қорының қызметін алу үшін қабылдауға онлайн тәртібінде жазылмақ болған Айнұр алдымен npf.kz сайтына кірді. Электрондық қызмет көрсету бөлімінен қызмет көрсетуге кезекті брондау жолағын таңдаған соң жеке мәліметтерін енгізді. Өзіне ыңғайлы уақытпен күнді белгілеген Айнұр бар жоғы 2 минутта кезекке тұрды. Ал бөлімшелер жұмыс күндері таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін ашық. Тек түскі үзіліс кезінде, яғни сағат 12 мен 13 аралығында кеңсе залал сыдандыру жұмыстар үшін жабылады. Қалған облыстарда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры қашықтан жұмыс істейтіндіктен барлық құжаттар онлайн тәртібінде қабылданады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында кезекші топтар да бар. Олар онлайн тәртібінде алуға болмайтын қызметтерге қатысты құжаттарды қабылдайды. Аталмыш қызметтерге салымшының қайтыс болуымен басқа елге тұрақты тұруға кетуіне байланысты зейнетақы төлемдерін тағайындау, мұрагерлік сақтандыру компанияларына зейнетақы жинағын аудару бойынша өтініштерді рәсімдеу керек. Ал жеке зейнетақы шотының көшірмесі, деректемелердің өзгеру сияқты басқа да қызметтерді бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры ұялы қосымшасынан немесе қор сайтындағы жеке кабинеттен үйде отырып-ақ алуға болады. Зейнетақы қорының қызметкерлері салымшылардың барлық сұрақтарына жауап беруге әркез дайын. Жинақтаушы зейнетақы жүйесі бойынша кеңесті WhatsApp, Telegram боттарынан да алуға мүмкіндік бар. Сондай-ақ әлеуметтік желілер байланыс орталығының 1418 қысқа нөмірде көмекке дайын. Коронавирус індеті кесірінен жұмыссыз қалған кейіпкеріміз қазір омартасындағы балын сатып күнін көруде. Табысынан айырылған азаматты бірінші кезекте зейнетақы жарнасының үзілмеуі толғандырады. Сонымен бізде қор салымшысы мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамының басқарушы директоры, Нұр Сұлтан қаласындағы филиалының директоры Мұрат Шәріпов. Кеш жарық. Сіз сұрағыңызды тікелей зейнетақы қорының өкіліне қоюыңызға болады. Сәлеметсіз бе? Міндетке деген осы Алматы қаласында ойын сауық сауда орындарының бірінде күзетші болып жұмыс істеп едім. Кейін қысқартуға ұшырадым. Абырой болғанда омартам бау-бақшам бар. Сонда қазір жұмыс істеп жатырмын. Енді мен үшін ешкім зейнетақы қорына жарна аудармайды ғой. Сол үшін болашақта зейнетақысыз қалып қалам ба деп қауіптеніп, енді ары қарай не істеуім керек соны білейін деп едім. Қиын жағдайда қалған жалғыз біздің кейіпкеріміз емес сияқты. Мұрат Тұрсынұлы, бұл жағдайға байланысты сіз не айтасыз? Жылдық табысыңыз 3 миллион 114 мыңнан аспайтын болса, ол кезде бірыңғай жиынтық төлем төлеуіңізде болады. Ол 4 міндетті төлемді біріктіреді. Бұл жеке табыс салығы, міндетті зейнетақы жарнасы, әлеуметтік сақтандыру қорына төлейтін жарна, және де медициналық сақтандыру қорына төлейтін төлем. Бірыңғай жиынтық төлем медициналық сақтандыру жүйесіне және әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысып, болашақта мемлекеттен берілетін базалық зейнетақыны
толық алуға мүмкіндік береді. Аударының түспеуіне байланысты қор жеке зейнетақы шотын жауаптастай алама. Салымшылардың шоттарында ақша қаншалықты ұзақ уақыт сақталады. Азаматтардың зейнетақы шоттары уақытша ақша түспеген кезде жабылмайды. Өйткені зейнетақы шотындағы ақша азаматтардың меншігі болып саналады. Мерзімсіз қорда сақталады. Және шоттағы ақшаға инвестициялық пайда есептеліп, күнделікті шотына енгізіліп отырады. Рахмет, сіз барлық сауалдарыңызға жауап алдыңыз деп ойлаймын. Дегенмен карантин кезіндегі шектеулерге қарамастан жұмысын жалғастырып жатқан кәсіпорындар да аз емес. Сәйкесінше азаматтардың зейнетақы қорындағы жеке шотына ақша аударымдары түсіп жатыр. Қазіргі кезде қордағы актив 12 триллион теңгеден асты. Ал 1 тамызға дейін инвестициялық табыс 750 миллиард теңгеге жеткен. Яғни бұл салымшылардың шотына түскен қаржы. Карантин кезінде онлайн форматқа көшкен бірінға жинақтаушы зейнетақы қорының жұмысы туралы айтпағым осы. Эфирде келесі кездескенше.